сәлем. Бүгін біз осы 5 ингредиенттен тұратын күшті салат жасаймыз. Бұл салаттың жасау жолы өте оңай. Тек 2 зат пісіреміз. Ол құс және де жұмыртқа. Все, менімен бірге дайындаңыздар. Кеттік. Бірінші біз жұмыртқа мен тауық етін суға пісіріп аламыз. Міне менде су дайын тұр. Осыған тауық еті. Бұл не саны ма, мен түсінбеймін қажет. Я тауық. Сосын бұлай тұзды кішкене салып, отқа қоямыз. Сосын тартып пісіреміз. Тауығымызды қайнағаннан кейін 30 минут пісіремін. Енді жұмыртқаны саламыз. Жұмыртқаға да мен тұз саламын. Сосын без жұмыртқанды пісіріп аламын. Құс деген менде 30-40 минут тұрды. Оны қазір шығарып аламыз. Құсымызбен енді жұмыртқамыздың суығанын күтеміз. Жұмыртқам суып қалыпты. Құстың суығанын күтеміз. Мен құсты деген далаға шығарып аламын. Енді барлық пісетін заттар дайын болғаннан кейін жұмыртқамыздың сыртын ашып аламыз. Сосын осылай үлкендеп, 4 бұрышты етіп тураңыздар. Уақытып турасаңыздар, жұмыртқа деген қазір араластырғанда езіліп, быт-шыт болып кетеді. Келесі біз құс етін бөліп аламыз сүйегінен. Содан кейін оны жіңішке етіп, кішкене уақтау етіп, әдемі етіп турап шығыңыздар. Мен деген құсты пісірмес бұрын оның сыртындағы терісін алып тастадым. Тек содан кейін барып пісірдім. Бұл салатты мен деген кішкентай кезімізден жасаймыз. Бұл деген кез келген біздің мерекенің кез келген стол жайғанда дайындалатын күшті барлық балдар, барлық қонақтар жақсы көретін салат болды. Сосын мен оны келін болғанда да жасауды шештім. Мына жақта да бұл салатты жиі дайындаймын. Біздің үйдегілерге бұл өте қатты ұнайды. Барлығын турап болғаннан кейін майонезбен лейсті қосып араластырамыз. Қараңыздар, майонезді бірінші кішкене қосыңыздар, сосын араластырып дәмін көріңіздер. Сізге құрғақ болып көрінсе, тағы да майонез қосыңыз. Бұл майонезді бірден көп қосып, салатты былшыратып жүргеннен жақсы. Солай кішкентайдан бастап істеп көріңіз, кішкентай қосып көріңіз. Әбден араластырып болғаннан кейін осындай әдемі ыдысқа 2-ге бөліп, мен қазіргі жасаған салатым тек 2 тарелкаға арналған. Міне 2 тарелкаға әдемі етіп салып қойыңыздар. Барлықтарыңызға қарағандарыңызға рахмет. Ас болсын, осы рецепті дайындайдау деген бір адамға жіберсеңіздер, немесе өздеріңіз дайындап көріңіздер. Сосын міндетті түрде пікірлеріңізді комментарийға қалдырыңыздар. Бұл салатты міндетті түрде қонақ келгеннен кейін араластырыңыздар, лейсін, майонезін содан кейін қосыңыздар. Себебі бірден столға апарып, бірден жейтін салат.